прикрепить ететін боламын қазір. Дәл осылай ойлайтын адамдарға арнайы жазылып отырған осы видео жазып отырмын. Не айтқым келеді? Біріншіден, осылай қатты громко сөйлердің алдында ойланып алыңыздар. Сіздерден басқа да сізде өзіңіздің әлеміңіз бар. У каждого человека есть свой мир, свое мировоззрение, свой взгляд на жизнь. И ситуации бывают разные. Егер сіз 4-5 бала шағаннан туа алатын болсаңыздар, жатыры жоқ әйелдер бар. Жатыры болып, жатырдан айырылып қалған әйелдер бар. И как ни крути, не істесең де қанша ақшаң беріп болса болмаса, сен ана бола алмайсың. И ондай әйелдер үшін жалғыз шанс ол тек қана суррогатная мать арқылы ана атану. И сондай әйелдерге арналған ол программа суррогатное материнство деп аталады. И мысалға бір семейная пара, бақытты отбасы бір-бірін жақсы көреді, бірақ әйелінің жатыры болмаған үшін сол жас отбасы ата-ана бола алмайды. Сонда олар не істеу керек? Өзінің туған қанын туғысы келеді, например, да? Своего кровного ребенка хотят родить, например. Но нету у жены, матки. Что делать вот этой семье? Разводиться, что ли? Нет. Конечно, олар прибегают к услугам суррогатной матери. И в наше время, 21 ғасырда, ол біріншіден заңды, екінші жағынан ойлайтын болсаң, ол адамгершілікке жатады деп ойлаймын менің жеке өз басым, потому что басқа әйелге ана бақытын сезіну, ол деген үлкен бір сауаптарын бір деп ойлаймын, енді өзім білмеймін, хотя говорят же, шариғат бойынша дұрыс емес дейді ғой, бірақ адамгершілік жағынан қарағанда менің ойымша ол дұрыс деп ойлаймын. Өйткені сен қолынан келіп тұрса, денсаулығың бар болып тұрса, сен почему бы басқа мұқтаж әйелге ана атануға көмектеспеске деген сияқты. Солай вот жаңағындай комментарийдағы сондай мышлениесі бар адамдар, да, сондай әйелдер, да, сондай сендер эгоистсіңдер деймін, да, сондай сендер 4-5-6 балашаға туу керексіңдер, сендер ана атанғыларың келеді, ана бақытын сезінесіңдер, сендер прям не, да, сонда мұқтаж әйел ана бола алмайтын, ана атана алмайтын ба, дұрыс па, білмеймін. Сондай әйелдер сонда не істеу керек? Например, да, элементарно, не істеу керек енді? Сендер почему узко ойланасыңдар? Вот узкое мышление у вас. Я, конечно, извиняюсь, но, пожалуйста, масштабно ойлаңыздаршы, масштабируйте свои мысли, углубляйтесь в эту тему, түсініңдер смысл, не үшін суррогатный аналар ондай шаққа барады, потому что ақша керек оларға, не үшін заказчики суррогатный ана іздейді, потому что оларға бала керек, понимаете, бала керек ана болғысы. И тағы да важный момент, ешқашанда суррогатный ана болған қыз баласын, девушку, женщину, да, не осуждайте. Вы никакого права не имеете осуждать кого-либо. Мы никогда... Вот біздің қателігіміз, адамдардың қателігі в том, что біз кіреміз, да, и мы любим бір картинаға қарап, любим обсуждать вот эту ситуацию, мы любим осуждать. Ой, сен осындайсың, сенікі дұрыс емес, не деген. Енді пенде болғанымыз үшін, енді, наверное, қателік болады, ол закономерность, да, негізі. Бірақ деген, постарайтесь, егер бір адам бірдеңе істесе, постарайтесь углубиться. Я не имею в виду там плохие там моменты, да. Если, допустим, суррогатное материнствоға адамдар не үшін жүгінеді, углубитесь в эту тему. Гуглда ашып қараңыздар, қаншама история, қаншама әйелдер көз жасын төгеді, ана атана алмай жүрген әйелдер қаншама. И маған күнде деп айтпаймын, но именно осы темаға байланысты болады пікірлер айтылып жатады менің тарапыма. Ой, сен оңбаған қатынсың, сен біздің қазақтың жасты қыздарын осындайға неге үйретесің, там, почему ты так делаешь, зачем ты это все? Айналайындар, бұл заңды. Мен тағы да айтамын, бұл заңды дүние. Білмесеңіздер, ашып оқып көріңіздерші. Мен, наверное, бір күні скоро ерінбей книжный магазинге барып, арнайы кодекс о браке и супружестве алып, прям статьясын один алып сендерге осындай мне бет, осындай бап, осындай части барлығын, наверное, покажу. Ерінбей, соны істеу керек сияқты что-то. Потому что, реально говорю, сөзім жоқ енді, честно. Просто сөзім жоқ енді, реально. Мына пікірлерді енді оқысаң бар ғой, пипец просто.
И егерде сізде ақшаңыз болып тұрса да, немесе даже ақшаңыз болмаса да, сіз жоқ ақшаңызды жинап, теріп, сол суррогатный ананы жалдауға барлық үлесіңізді қосып, кредитке кіресіздер ма, қарызға кіресіздер ма, әртүрлі әрекеттерді көріп істейтін едіңдер жалпы. Егер де сондай, не дай бог, сондай ситуацияға бағалы бола алмайтын ситуацияға түссеңдер, например, говорю, да. Поэтому здесь нужно включать мозги, постараться понять, не үшін олай болып жатыр. Жалпы медицина же тоже не глупая, наверное, да, наука. Неспроста же они придумали суррогатное материнство. Это же не просто так появилось, а потому что это в человечестве нужная вещь. То есть адам санын көбейту үшін медицина осындай өзінің үлесін қосқан сияқты деген сияқты ғой. Бісміллә, ойбай. Кеттік бәріміз. Агасы Айжанмен учем, біз жаққа Алмаситиға көшіп кеттік, агасы бір улица ғана жоғары тұрады екен. Жақын бізге. Айза прям от души дайындалған ғой. Бізге өзі егер мына конфетти, анау шай бар, анау